Сосын неге дежурствоны ұйымдастырмайсыздар? Айтыңыздаршы маған. Ұйымдастырмайды. Облыс әкімі жүріп қарау керек па сіздердің больництердің бәрін? Бізде басқа да шаруа толып жатыр. Ешқандай жауапкершілік жоқ, ұйымдастырып жатырсыз. Қалай ұйымдастырып жатырсыз, егер больницте адам жоқ кеше? Су кіріп жатыр канализацияға. Канализацияның үлігіне су кіріп жатыр, завхоз екі қол қалтасында тұр. Қалай ол? Осындай не бола ма? Адам деген бір жауапкершілік деген болу керек қой. Жандарыңыз ашмай сонда да, су баса берсін. Менің үйім емес. Яғылса облысы мекеме мемлекеттікі деп отырсыңдар ма сонда? Сіз кім болып істейсіз? Бөлім басшысы ба? Жоқ, орынбасар болса неге жауап бермейсіз? Больницте ешқандай қауіп жоқ былай қалса. Қардың суы ағып, канализацияға құйып жатыр. Канализация арқылы ана подвалға басқа жаққа кетіп жатыр. Ана жерге бір-екі мешок қойса, бір-екі күрекпен топырақ салса да болды. Ешқандай жауапкершілік жоқ. Қалай жандарыңыз ашмайды? Мен түсінбеймін. Воскресенье бастап кетті. Бір ай мерзімде шаруа шешілмейтін болса, жұмыстан бәрін босатыңыздар. Басқа адамдарды алып келеміз. 2 орынбасарды жұмыста босатыңыздар. Бір ай срок помпалар болмайтын болса, жерде қалпына келтірмейтін болсаңыздар, бәріңіз жұмыстан кетесіздер. Басқа адам табамыз біз. Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев тасқын судың алдын алу бойынша облыстық жедел штабтың отырысын өткізді. Отырыс барысында облысқа қарасты қалалар мен аудан әкімдері су тасқынының алдын алуға бағытталған жұмыстар туралы баяндады. Штаб отырысында аймақ басшысы Орал қаласының әкімі Миржан Сатқановқа қатаң түрде сөгіс жариялады. Су тасқынына дайын болмағансыңдар, қала әкімдігі ғимаратының өзі суға кеткен. Бұның бәрі жауапкершіліктің жоқтығын білдіреді. Кеше және бүгін қаланы аралап жүрмін. Кейбір шағын аудандарда мен келгенде ғана жұмыс басталып жатты. Орал қаласы әкіміне қатаң сөгіс жариялаймын. Сондай-ақ бірқатар әлеуметтік нысандарға су кірген. Қала мен аудандар күшейтілген режимде жұмыс істеулері керек. Жағдайды тәулік бойы бақылауда ұстаңдар, деді облыс әкімі. Оралда көшелер мен тұрғын үйлер еріген қар суы мен жаңбыр салдарынан суға кетіп жатыр. Су тасқынының алдын алу бойынша қалалық штаб 15 наурыздан бастап жұмысқа кіріскен болатын. Осы мақсатта арнайы жедел желі де құрылды. Алайда еріген қар суына түннен бері толасы жауған жаңбыр қосылып тасқынның алдын алуға мүмкіндік берер емес. Ал синоптиктер ертеңде осындай ауа райы болады деп болжайды. Коммуналдықтар күшейтілген режимдегі жұмысқа көшкен. Міне шаруақтың іші көш жақтағы судың бәрі айдап, шаруаққа кіріп жатыр. Түгел су мына жердің бәрі. Мына жағында көрсетейін. Мінекей бәрі су. Ана жерде септик бар, ол суға уже батып кетті, полный тұр. Көш жақтағы су сорғызу керек, мына қалай нетіп бар. Жырып ішерге ағыз алмай тұр. Туалетті де көрсетейін. Туалет бетімен бірдей отты су. 26 март Қаратау көшесі 4 дроп 1-ші үй, мына тұрған үй. Менің үйім. Мына жердің бәрі асфальт қой. Су енді мына жерге жиналып түгел көш жаққа. Үйге дейін кіріп кетті. Үйге дейін деп, үйге кірген жоқ, шаруақтың ішіне түгел кіріп кетті. Септик полный тұр, туалет түгел полный тұр судан. Енді бұны қалай істеуге жатыр? Мен бұны қай жаққа жырып ағызам? Мына жер түгел полностью асфальт. Бұны ана жақта, ана жерде новый мектеп салып жатыр, одан бұла қарай да асфальт тұр. Қай жаққа жырам мен бұл суды, қайда жіберуге болады? Қала көшелеріндегі көлкіген судан жүре алмаған тұрғындар әлеуметтік желіге шығып бейне жазбаларын жариялап көмек сұрап жатыр. Олардың айтуынша еріген қар суы үйлеріне дейін кірген. Орал қаласы әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев қалалық штаб жанынан құрылған жедел желіге 249 мекенжай бойынша су басып жатыр деген 600-ге жуық арыз түскен хабарлады. Міне Орал қаласы Асан Тайман 76, міне су. Полностью, міне, туалеттің іші полностью су. Міне, жолдасын черпать етіп отыр. Сен дейсіңдер ме? Видео жібер дейсіңдер ме? Түсіріп жатыр міне. Полностью су. Есік ашық тұр. Міне су. Полностью. Міне. Сөзге сенбейсіңдер, видик снимать етіңіз дейсіңдер. Міне полностью су, міне көше, міне үй су, бәрі
суда тұрмын. Өтініштер көбінесе Зачаганск, Деркөл кенттерінен, жеке тұрғын үй секторларынан түсуде. Атап айтқанда, Зачаганск кентіндегі Көктем, Кеңдала шағын аудандары, Нарын, Баянсұлу, Шұғыла, Жерұйық, Деркөлде Шәкәрім, Майқы-би, Байзақ, Майлин, Абылайхан, Қалдаяқов, Совет көшелерімен екінші жұмысшы Ескі Әуежай аудандары. Қала әкімдігінің қызметкерлері шақырту түскен мекенжайларға шығып жағдайды бағамдап, қажетті шараларды қабылдауға тырысып бағуда. Су тасқыны кезеңі басталғалы 30.367 текшеметр қар суы сорылып, жыл басынан бері 679.000 текшеметр қар қала аумағынан шығарылған. Сондай-ақ 108 қосымша техника іске қосылды дейді жауапты мамандар. 18.000 құм толтырылған қапшық дайындалып қажетті жерлерге жеткізілуде. Орал қаласы бюджет есебінен жергілікті атқарушы органдардың резервінен табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жоюға 185 миллион 738 мың теңге көлемінде қаражат бөлінген. Төтенше жағдай орын ала қалса, тұрғындарды эвакуациялау үшін қала бойынша 27 пункт әзірленіпті. Сонымен қатар су басу қаупі төнген жағдайда халықты орналастыруға 3 мәдениет үйі, 1 спорт кешені және Зачаганск кентіндегі Ақансері 47-де 1 мекен жайы бойынша салынған 9 қабатты үйдің 1-ші қабатындағы орындар белгіленген. Және зардап шеккендерді уақытша орналастыру үшін облыс орталығындағы 6 қонақ үй кешенімен шарттар жасалыпты. Кәріз коллекторының еріген қар суымен толып кетуіне және тұрғын үй алаптарын сарқынды және еріген су басу қаупіне байланысты қала бойынша су беру қысымы төмендеуі мүмкін. Ескі Әуежай және Зачаганск кентінің кірпіш зауыты ауданында 750 абонент уақытша жарықсыз қалды. 26 наурызда сағат 23:30 шамасында қар мен мұздың тез еруі салдарынан Самар-Шымкент республикалық маңызы бар автожолының 479 шақырымының жол жүру бөлігін су алды. Қоскөл ауылының тұсы. Ауданы 50 метр, биіктігі шамамен 10 сантиметрді құрады. Аталмыш жолдың осы учаскесінде жол төсемінің деңгейін өлшегенде төмендеуі анықталып, максималды қуатта жұмыс істейтін құбыр орнатылып, қазіргі уақытта еріген судың алдын алу мақсатында инертті материалдар толтырылған қаптарды төсеп, 15 адам мен 4 бірлік техника осы жерге жұмылдырылған.